Ассалаумағалейкум баршаңызға. Бүгінгі видео Қытайдың көліктеріне арналады. Geely компаниясын айтатын болсақ, бұл Қытайдағы ең үлкен компанияның бірі. Бұл Гонконг қаласында орналасқан. Және бұл компания жеңіл автокөліктерді, моторды, яғни коробканы ойлап шығарады. Және мына жақтан қарайтын болсақ, 1998 жылдан бастап модельный ряд көліктерін ойлап шығарған. Өздеріңіз сайттан қарасаңыздар болады. Ал қазір алдымызда тұрған 2023-те Geely Manjaro көлігін біз обзор жасаймыз. Сіздермен бірге болған Ideal Auto Korea, менің есімім Нұрлан. Біз жолымызды бастадық. Ал енді мына көлікке қарайтын болсақ, мен бірденен Volvo компаниясының көліктеріне қатты ұқсатып жатырмын. Енді қараңыздар, мына жақта решеткасын дизайн өте керемет. Және мынандай күндізгі жарық шамдары екеуі жанып тұрады екен. Және қазіргі барлық уақытта осында размер микро, эффект макро шығарып отыр. Енді бұл көліктің айналасын бір көрейік, сосын ішіне бір кіретін боламыз. Енді қазіргі уақытта мынандай парктрониктерді осындай маңайына орнатқан, және мынандай өзінің аркасының бойына, яғни пластик, яғни сырбасаң, жырбасаң, мына барлығын бояудың қажеті жоқ, ауыстыра саласың. Енді ол сырғанға байланысты. Енді мына жақтан айтатын болсақ, бұл көлікте 245-20 размер, керемет, жақсы, 360 градус камера, бескөшеге доступ сенсормен, тағы не көріп тұрмыз. Германия сияқты емес деген екен. Бензин құятын жағы оң жағында. Арт жағынан қарайтын болсақ, керемет, Audi Q5 көлігіне ұқсатып отырмын. Енді жалпы Қытай мемлекеті көліктер шығарған кезде жан-жақ дүниежүзінде тұрған көліктердің іштерінен дизайнды құратып шығарған. Ал енді мына көліктің ішіндегі қараңыздар, көп көліктерде кездеспейтін нәрселерді байқайтын боламыз. Қараңыздар, мына жақта кожасы, яғни пластик емес, яғни нафадан жасаған, нафа кожасы. Память сиденья, багажды ашатын Bose Audio акустикасы, және мына жақтағы орындық кәдімгідей жұмсақ екен. Ал отырайық бісміллә. Баршаңызға қазақ осында көлік берсін. Ішін қараңыздар, ішіндегі дизайн барлықтары қап-қара болса, мынандай әсемдікті байқамас едік. Мына жақ іштерін ақ қып жасаған, сырты қызғылт, скорость проекция, үлкен монитор, яғни дисплей, спидометрі монитор, және көбінесе бізде мына монитор мен мына монитор ғана адамдарға қолданыста үйреніп қалған, ал мына жаққа пассажирге, яғни өзінде YouTube немесе басқа да нәрседе видеоны көргенге керемет дизайн жасаған. Енді мына жақтан скоростьқа салу жағы тек қана трансмиссия мына жерде ғана скорость салып, қазір айдап көрсетеміз. Және режим драйв бар екен. Мінекей. Әрбір нәрсе өзінше звукпен жасап қойған. Мінекей. Енді бұл Қытай тілді сіздер уайымдамаңыздар. Алда уақытта бұлардың орысша ауыстыру жақтары пайда болады. Немесе кейбір автокөліктерді біз қарадық. Кәдімгі русификаторын жасап жатқан адамдар бар екен. Тауып жатсақ, міндетті түрде сіздерге ескерту береміз. Әсерімді айтатын болсам, кәдімгідей мынау бір 30 мың доллардың көлік емес, былайша айтқанда бір 80 мың доллардың, 100 мың доллардың көлік сияқты бүкіл жағдай жасап тастаған. Тіпті мынау қарапайым тігістердің өздерін неше түр түске ауыстырған екен, бояған екен. Мына жақта мінекей беспроводная зарядка, екі кілті бар. Мінекей. Енді кастер сияқты алды-артқа жылыстатын нәрсесі жоқ. Енді былайша айтқанда бұл машина саласында бәрінде бәсеке ғой. Кішкентай зат салғыш. Керемет, мінекей үлкен панорама.
Және дамыған мемлекеттер мындай SOS кнопкасы заводқа орнатылады. Және тіпті 360 градус камера, іште отырған адамдарды осындай камерамен балғап отырады. Арт жақ терезе. Жалпы бұл көлік бір Santa Fe Kia Sorento көлігінің несінде жасалған. Енді сәл бір жүріп көрейік. Градус камерасы. Салынбады оны. Руль өте жұмсақ. Ішінде отырған кезде кәдімгідей биік машинада отырған сияқтысың, былайша айтқанда бір кәдімгі анау қандай машина? Мына жақта көрсетсе. Камерасы өте тұнық, айналаны бәрі әдемі көрсетіп тұр. Көңіліне шықты. Қайта мынау Бұдығы шандай екен, салған сайын еңге түсіп, қағазға салып қашет екен да. Біз мына арт жағына отырайық. Арт жағында кең, есіктерінің сапасы өте керемет. Еркін отырасың, және тіпті мына 3-ші рядқа да ремень бар екен. Қол тірегіші, кожаның сапасы өте басқаша. Жұмсақ, керемет. Мына жақта 3-ші зоналық климат контроль. Өзіне қаратып қоясың, ысытасың. Балықтарын әдемі жасап қойған. Мінекей, сноппамен. Тоже алькантара. Енді арт жағына қарайтын болсақ, мінекей, стоп линиясы, багажашы, барлығы электронный. Мына жақта мынандай іліп қоясың, мына жаққа да зат салуға болады. Және астына ашып көрейік. Астында мына жақта запаска баллон жоқ, бірақ оған үлкен бір орын бар. Жоқ, бар екен. Кәдімгі таблетка, домкраты. Мінекей мына жақта тағы да барлық аксессуар бар ішінде. Және одан бөлек Chang'an Unikey, полный привод. Одан кейін мына жақта да Geely көліктері, мына жақта да Geely, ана жақта тағы да Unikey көліктері. Өздерің сияқты адамдар қазір Қытайдың көліктерін алып жатыр. Бізде тапсырыс беріңіздер, яғни біздің YouTube арнамыздан, Insta парақшамыздан тіркеліңіздер. Полный көліктердің растаможкасына дейінгі бағаларын барлықтарын сіздерге жіктеп жасап есептеп береміз. Және бұндай көліктерді егер сіз Қазақстанның қай түкпірінен заказ берсеңізде, осы жерге келіп, бүкіл көліктерді арнайы Rio Tow компаниясы жұмыс жасап жатыр. Мінекей мына жақтарда автовоздары дайын. Жалпы Қазақстан бойынша 60-70 автовозы жұмыс жасайды. Барлығын трекермен сіздерге көрсетіп отырады. Барлығы документті түрде және тіпті Ресей мемлекеттеріне дейін де сіздердің көліктеріңізді жеткізіп береді.